Саламатсыздар, мен есімім Әйгерім Батырхан, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің шығарылым жалпы отбасы банкінен қалай шот ашу керек, және де зейнетақыдағы қаражатыңыз отбасы банкіне қалай түседі деген сұрақтарға жауап беремін. Қараңыз, отбасы банкінің салымшылары болып табылмайтын жандар міндетті түрде арнайы шот ашу керек. Ол шот ашу үшін ЖССБ 24 деген мобильді қосымшаны жүктеу керек. Сол мобильді қосымша арқылы сіздер өзіңізге арнайы шот аша аласыздар. Егер де қиын болған жағдайда, оны телефон қоңырау арқылы да ашуға болады. Жаңағы отбасы банкіне қоңырау шалып менеджерлерге сол арқылы да ашуға болады. Бұл жерде міндетті түрде жаңағы видео болу керек телефоныңызда немесе компьютеріңізде. Себебі сізді міндетті түрде жаңағы бет-әлпетіңізді куәландырады. Сонымен отбасы банкінен арнайы шотты қалай ашуға болады. Тыңдап алыңыздар. ЖССБ 24 мобильді қосымшасын жүктеу керек. Қосымшаның басты бетіндегі төмен жағындағы бір жолғы зейнетақы төлемі үшін шот ашу пернесін басасыз. Бұл жерде ол БЗТ деп жазылған. Сосын қолданыстағы ұялы телефон нөміріңізді және де ЖСН нөміріңізді енгізесіз. Код жіберілетін нөміріңізге ол кодты енгізесіз. Сканерлеу үшін жеке куәлігіңіз керек болады. Кейін экранға қарап өзіңізді куәландыру қажет. Жаңағы тіке қарайсыз, оңға, солға бұрыласыз дегендей. Кейін сауалнаманы толтыру керек. Тағы да код келеді SMS. Енді интернет банкингіне кіру үшін пароль ойлап табасыз. Болды. Сіз арнайы шотты аштыңыз. Естеріңізге салып өтейін, бұл жаңағы отбасы банкінің салымшылары болып табылмайтын жандар осылай өзіне арнайы жаңағы шот ашады. Және де, егер де қиын болып жатса, мобильді қосымша арқылы ашу, бұл отбасы банкінің менеджерлеріне телефон арқылы хабарласып та ашуға болады. Ал отбасы банкінің клиенттері үшін арнайы шотты онлайн платформада бір жолға зейнетақы төлемдерін пайдалану туралы өтініш беру барысында ашуға болады. Және де ашылады. Сондықтан да бұл жаңа қосымшаға кіріп, өзіңізге арнайы шотты ашудың қажеті жоқ. Сіздер арнайы платформада өтінім берген кезде автоматты түрде жаңағы өзіңізге арнайы шотты ашасыз. Бұл банктың клиенттеріне арнайы айтылып отыр. Сондай-ақ айта кету керек, арнайы шот ашу міндетті. Себебі өтінім қабылданған соң ақша сол шотқа аударылады. Сондай-ақ айта кету керек, бұл арнайы шотты қазір ашасыздар қосымшасы арқылы немесе қоңырау шалу арқылы, ал өтінім беру болашақта жақын арада ашылатын арнайы онлайн платформада іске асырылады. Онлайн платформа жақын арада іске қосылады. Сол жерден сіздер өтінім бересіздер. Сол өтінімде жаңағы шоттарыңыз міндетті түрде тіркелінеді. Сол шотқа жаңағы зейнетақы қорындағы ақшаңыз аударылады. Болды, бәрі оңай. Бұл жерде ешқайда барудың, ешқандай офиске барудың қажеті жоқ. Бәрі онлайн түрде іске қосылады. Сондай-ақ еске салып өткен жөн, отбасы банкінің 300 деген нөмірі бар, мобильді телефон арқылы хабарласуға болады. Сондай-ақ WhatsApp нөмірі де бар, Telegram каналы да бар, және де Instagram каналы да бар. Соларға кіріп, жаңа ақпараттарды біле аласыздар. Тіптен болмай жатса, отбасы банкінің сайтына кірсеңіздерде, ресми сайтына кірсеңіздерде, ақпараттың бәрі жазылған. Сол арқылы сіздер біліп отырасыздар, қашан жаңағы онлайн платформа іске қосылды, қалай беруге болады ол жерде өтінің бәрін қарай аласыздар. Сондай-ақ тағдай айтқым келіп отыр сіздерге. Сұрақтарыңыз болса, қоя отырыңыздар, келесі шығарылымдарда оны міндетті түрде ескереміз. Осымен шығарылым аяқталды. Сіздерге түсінікті және де пайдалы болып деген үміттемін. Сау болыңыздар.